Сыйымдылығы 2 тонна болатын бұл пешенді түрлі химиялық, медициналық, тұрмыстық қалдықтарды жоя алады. Әсіресе адам өміріне зиян келтіретін улы заттар мен төрт түліктегі жұқпалы ауру ошағын жоюда таптырмас құрал. Өйткені осы кезге дейін өңірдің ветеринария саласының мамандары сібір жарасы, аусыл секілді аса қауіпті дертке шалдыққан малды мал қорымдарына көміп келген болатын. Бұл кейінгі жылдары күрт сыр беріп, аты жаман аурудың өршуіне де себеп болған еді. Енді аталмыш құрылғының ерекшелігі бұл олқылықтың орнын толтырып, малдағы дерттің көзін түп тамырына дейін жойып жібере алатындығында болып отыр. Бұғанға дейін енді бұл енді несі мал қорымдары болған. Енді үлкен қатты аурулар шыққан кезде, өте қауіпті аурулар, сол жерде көмілетті шыққан жерде. Сол жерде бұл енді оның микробы, бацилла дейміз, 100 жылға дейін сол жерде сақталады. Бұл құрылғыны қолданған кезде бұл сол аурудың бациллары дейміз, олар толықтай жанып кетеді. 800 градусқа дейінгі қатты ыстықта жаналатын пеш ешқандай ауру белгілерін қалдырмайды. Заманауи құрылғы дәстүрлі мал қорымының баламасы ретінде ұсынылып отыр. Бұл санитарлық тазалықты қамтамасыз етіп қана қоймай, ауру қаупінің таралуын мүлде болдырмайды. Пештің барлық жану процесі автоматтандырылған жүйеде іске асады. Бұл Павлодар өңірінде бұрын соңды болмаған бірегей құрылғы. Павлодар облысында бұл облыста болмаған бірегей құрылғы. Сондықтан да бұны енді біз Павлодарға ғана емес, керек болса осал Павлодар өңірінде қолданатын боламыз. Айта кетерлігі, бұл құрылғы көлік присебінде орнатылғандықтан оны кез келген өңірге апаруға болады. Бұл өз кезегінде қауіпті мал ауруының ошағын ұлғайтпай, сол жерде ауыздықтауға мүмкіндік береді. Өзгеріс Қонар, Анатолий Классин, Ерсин Форум.